Үш ұл Асеевтің әңгімесі. Екі әйел құдықтан су тартып тұр екен, бұлардың қасына тағы бір әйел келіпті. Құдықтың тұсынан өтіп бара жатқан бір қарт кісі де демалмақ болып таяп келіп, құдықтың маңындағы тасқа отырыпты. Сондағы әйелдің біреуі: «Батыл да күшті. Төбелесе қалса ешбір бала оған шақ келмейді. Менің ұлым ән салғанда бұлбұлдай сайрайды. Ешбір баланың даусы даусына жетпейді». Десе үшінші әйелі: «Сен неге өз ұлың туралы бірдеңе айтпайсың?» «Не айтайын, баламның ешқандай ерекшелігі жоқ», деп жауап беріпті. Әйелдер шелектерін суға толтырып үйлеріне қарай беттейді. Әлгі қарт та бұлардың соңынан жүріп отырады. Жолда әйелдер шаршаған соң шелектерін жерге қойып әңгімеге кіріседі. Қарт бұларды сынай қарап бақылап тұрады. Осы кезде бұлардың алдынан жарыса жүгірген үш бала шығады. Бұлардың біреу жолдағы тастарды аяғымен сулата ұшырып келе жатады. Мұны көрген шешесі қатты қуанады. Екіншісі бұлбұлдай сайрап өлең айтып өзінен өзі құтырынып келе жатады. Оның шешесі де баласының мұнысына шаттанып көңілі өседі. Үшінші бала болса жүгіріп келіп шешесін қасына барады да: «Анашым, әкеліңіз, үйге дейін апарып тастайын», дегенге шешесі шелекті ұсынып қуанып кетеді. Әйелдер қартқа бұрылып: «Қалай, біздің балаларымыз сізге ұнады ма, қария?» деп сұраса: «Дағы балалар, мен тек бір баланы көрдім», деп қарт шешесінен алып өзі көтеріп бара жатқан баланы нұсқапты.